Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы жолаушы тасымалы. Оқушылар, бүгінгі сабақта тыңдалу мәтіннің мазмұнын түсінесіз, ақпараттың нақтылығын анықтайсыз, өзгелік етістің қызметін меңгересіз. Оқушылар, енді мына берілген суреттерге қараңыздар. Онда ғимараттарды не біріктіреді, және бұл қандай ғимараттар екеніне жауап беріп көріңіздер. Оқушылар, сіздер үшін бұл тапсырма оңай болды деп ойлаймын, және өздеріңізді тексеріңіздер. Әрине, бұл әуежайдың күту залы және темір жол вокзалы. Бұл екі суретті біріктіретін жолаушы тасымалы. Енді оқушылар, бүгінгі сабақты меңгеру барысында сіздерге жаңа сөздер керек болады. Осы сөздерді мұқият тыңдап, естеріңізге сақтаңыз. Жолаушы тасымалы – көлік пен жолаушыны тасымалдау жұмысы. Көліктер – жолаушылар және жүктерді бір жерден екінші жерге тасымалдауға арналған құралдар жиынтығы. Қашықтық – екі нысанның арасы. Жылдамдық – көліктің жүру мөлшері. Халықаралық – бірнеше елге ортақ. Жүрдек пойыз – жолаушы тасымалдайтын жүрдек шапшан жүретін пойыз. Енді оқушылар, мұқият мәтінді тыңдаңыздар, және осы мәтіннің мазмұнын түсініп, ішінде берілген ақпараттарды анықтап отыруға тырысыңыздар. Жолаушы тасымалы, магистральдік, темір жол, авиация, автобус, теңіз, өзен қатынастары және қала, метрополитен, трамвай, троллейбус, жеңіл автомобиль көліктерімен жүзеге асырылады. Жолаушы тасымалы қашықтығы мен жылдамдығына және көлік түрлерінің ерекшеліктеріне қарай ажыратылады. Темір жол көлігінде тасымалдау қашықтығына байланысты жергілікті жолаушы тасымалы, қала маңындағы жолаушы тасымалы, алыс қашықтыққа жолаушы тасымалы болып бөлінеді. Жылдамдығына қарай жай жолаушы тасымалы және жүрдек жолаушы тасымалы болып анықталады. Автомобиль көлігімен жолаушы тасымалының қала ішіндегі, қала маңындағы, қала аралық және халық аралық түрлері бар. Әуе көлігінде алыс қашықтыққа жолаушы тасымалы, жергілікті жолаушы тасымалы, халық аралық жолаушы тасымалы деп ажыратылады. Ал теңіз көлігінде жай жолаушы тасымалы, жүрдек жолаушы тасымалы, экспресс жолаушы тасымалы болып бөлінеді. Өзен көлігімен жолаушы тасымалының қала аралық, қала маңындағы, жергілікті және транзитті түрлері бар. Жолаушы тасымалы жұмысының көлемін жолаушы айналымы дейді. Келесі тыңдалым мәтінінің негізінде мына тапсырманы орындаңыздар. Мәтіндегі ақпараттың нақтылығын анықтау үшін жолаушы тасымалының түрлерін ажыратып мына сызбаға салыңыздар. Оқушылар, сіздерге бұл тапсырма оңай болды деп есептеймін, енді өздеріңіздің жұмыстарыңызды тексеріп көріңіздер. Темір жол көлігіне жергілікті жолаушы тасымалы,
қала маңындағы жолаушы тасымалы, алыс қашықтыққа жолаушы тасымалы болып бөлінеді екен. Және автомобиль көлігінде қала ішіндегі жолаушы тасымалы, қала маңындағы жолаушы тасымалы, қала аралық жолаушы тасымалы және халық аралық жолаушы тасымалы болып бөлінеді. Әуе көлігі болса, алыс қашықтыққа жолаушы тасымалы, жергілікті жолаушы тасымалы және халық аралық жолаушы тасымалы деп бөлінеді. Бізде теңіз көлігі, жай жолаушы тасымалы, жүрдек жолаушы тасымалы, экспресс жолаушы тасымалы болып бөлінеді. Және өзен көлігінде қала аралық жолаушы тасымалы, қала маңындағы жолаушы тасымалы, жергілікті жолаушы тасымалы және транзитті жолаушы тасымалы болып бөлінеді. Оқушылар, назарымызды келесі тапсырмаға аударайық. Мәтін бойынша қажетті сөздерді пайдаланып, сөйлемдерді аяқтаңыз. Қажетті сөздер: темір жол, метрополитен, трамвай, теңіз, троллейбус, жеңіл автомобиль, авиация, автобус, өзен қатынастары. Енді өз жауаптарыңызды салыстырып көріңіздер. Жолаушы тасымалы, магистральдік, темір жол, авиация, автобус, теңіз, өзен қатынастары көліктерімен жүзеге асырылады. Жолаушы тасымалы қалада метрополитен, трамвай, троллейбус, жеңіл автомобиль көліктерімен жүзеге асырылады. Оқушылар, өткен сабақта сіздер өзгелік етіске тоқталған боласыңыздар. Бүгін соны қайталап өтелік. Өзгелік етісте қимылдың иесі істі басқа адамға орындатқызады. Оған біз ғыз-гіз, қыз-кіз, дыр-дыр, тұр-тыр, ры-ты жұрнақтарын пайдаланамыз. Мысалы, кітап – оқыт, сурет – салғыз. Сіздер бұны түсініп алды деп сенемін, және осы өзгелік етіске байланысты келесі тапсырмаларды орындап көріңіздер. Сөйлемдердегі тұйық етістікті өзгелік етіске айналдырыңыз. Арман – досыңды жүрдек пойызбен Алматыға жету. Қонақтарды Астанаға ұшақпен баруға көну. Енді оқушылар, өздеріңізді тексеріп көріңіздер. Арман досыңды жүрдек пойызбен Алматыға жеткіз. Қонақтарды Астанаға ұшақпен баруға көндір. Мына жерде жеткіз, көндір жұрнақтарын көріп тұрсыздар. Оқушылар, тағы бір тапсырманы орындап көріңіздер. Төмендегі сөйлемдерден өзгелік етістерді анықтаңыздар. Нұр-Сұлтан Алматы тас жолын ашқызды. Жолаушының жүктерін жедел жеткіз.
сіздердің орындаған жұмыстарыңыз дұрыс деп ойлаймын, дегенмен өздеріңізді тексеріп алыңыздар. Нұрсұлтан Алматы тас жолын аш қызды. Жолаушының жүктерін жедел жеткіз. Бұл жерде міне аш қызды жеткіз өзгелік етіс екенін көріп тұрсыздар. Оқушылар, осы тақырыпқа сай тағы да бір тапсырманы орындап көріңіздер. Берілген сөз тіркестеріне өзгелік етіс жұрнақтарын жалғап жазыңыз. Уақытында жету, теңіз көліктерімен тасымалдау, машинаны сатып алу және жүкті тасымалдау. Бұл тапсырма сіздер үшін оңай болды деп есептеймін, дегенмен қарап байқаңыздар. Уақытында жеткіз, теңіз көліктерімен тасымалдат, машинаны сатып алғыз, жүкті тасымалдат қыз. Бұл өте оңай деп ойлаймын, және оқушылар тағы да білімізді шыңдау үшін келесі тапсырмаға назар аударыңыздар. Суреттерді көлік түрлеріне қарай топтастырыңыз. Автомобиль көлігі, әуе көлігі, теңіз көлігі. Енді топтастырған жұмыстарыңызды тексеріңіздер. Әуе көлігіне ұшақ пен тік ұшақ жатады, теңіз көлігіне кеме жатады, ал автомобиль көлігіне автобус және жүк таситын машина жатады, ал теміржол көлігіне әрине пойыз жатады. Оқушылар, бүгінгі сабақта сіздер тыңдалым мәтінінің мазмұнын, ақпараттың нақтылығын анықтадыңыздар, және өзгелік етісті қайталадыңыздар. Сонымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар.